Армысың астаналық аяулы жұрт, бір басында бірнеше көп арман бар. Жыбырлап 20 сағат жұмыс жасап, төсекте 4-ақ сағат демалғандар. Батыс жақтан бандеріс келеді деп көпіртіп несиені көп алғандар. Несиесін жабу үшін несие алып, үйде жатып банкке тон алғандар. 50 мыңдық жұмысқа кіріп алып, пәтерге 90 мыңын бер алғандар. Өздері үйге сыймай жатқан кезде ауылдан қайын жұрты кеп алғандар. 100 жылдан соң үй салып қалармыз деп, Қосшы мен Қояндыдан жер алғандар. Үй соғуға шамасы келмесе де айтысқа қол соғуға келген жандар. Ассалаумағалейкум, сәлем бердік, таудан биік, теңізден терең жандар. Өзіміз аштан қатып қалсақ дағы, өнеріміз өлмесін деген жандар. Ай! О, армысың Айнұр деген автосалон. Аман ба отбасыңмен ақ босаған. Осы айтыстан 34 көлік мініп, батпандай қонған екен бақта саған. Сен теппеген қалмады темір көлік деп келдің, енді неге ноқта салам? Иномарка болмаса ызғып тұрған, мінбейсің анау мынау атқа шабан. Жердегі темірлерді теріп болдың, самолеттің керегі жоқ па саған? Оп-оңай шайналмайтын тісімізге, Айнұрдың қорқынышты күші бізге. Көктемірден коллекция жасау деген соншалықты сүйікті ісіңіз бе? Барлығы 10 көліктен беріп шықты, ұлы жүз, орта жүзде, кіші жүзде. Осы сіз ұйықтағанда мәшиненің саймандары кірмей ме түсіңізге? Темірдің бәрі сізге жабысардай, соншалықты Айнұр апа күшіңіз не? Бала кезде байқамай жұтып қойған магнит жатыр мәлде ішіңізде. Ай! Сырым деген айтысып бір баламен байқұстың сай сүйегін сырқыратқан. Ал енді Дидар менен Мейірбектің жанын майдай шыжғырып шырқыратқан. Айтысқа жаңа шыққан Айнабекті өткенде сырмақтай қып сілкіп отқан. Енді кеп Жандарбекті сұрап апсың, қай сайтан бүйіріңнен түртіп отқан. Жастарменен алысып жұлысасың, мұрнының суын әрең сүртіп отқан. Сізді көрсем бір адам еске түседі, индийский шай ішіп шылқып отқан. Каляниден алмайсың жас келінді, күн сайын алдына сап тырқыратқан. Автосалон деп тиіскен бір қызық екен қадамың. Апаңның көрген түсінде шарланғанша қарағым. Калянисің деп құтырған қуынай мына баланың. Сен оны қайдан танушы ең, жылтыңдап кетті жанарың. Жандарбек деген жас бала жігіт боп қазір жетілді. Дымымды қоймай айттым ғой, жырлайын мен қай шетіңді. Магнитің бар деп ішіңде, нені айтуға бекінді. Әкесі ақын айтағын, бағана жүрет осында қайырып тастап кекілді. Сахнадан кетіп қалса да, жалғап жүр алтын көпірді. Мен қатысатын айтысқа шошаңдап жетіп келеді. Қылық шығарып не түрлі, ішімде болса магнит, білмеймін кімге өтімді. Темірді емес әкеңді қатты тартатын секілді. Әкемді айтат десем мұны нағып, білдім ғой құпияны бүгін анық. Біздің үйді бүлдіріп жатыр екен, ішіңе дәу магнит кіріп алып. Айнұр сенің екпінің жаман екен, шалдың өзін қаратқан бұрып алып. 5 тал шашым 5 сағат тарап еді, бүгін өзі тым ерте тұрып алып. Мен қайта ұят қой деп тоқтау салдым, келмекші болған тіпті гүлін алып. Бұл айтысты эфирден берсегерде Айнұрда Айтақында құрыданық. Магниттің мәселесін біліп қойса, мамам оны қоймайды жылы жауып. Забастовка жасайды саған қарсы кранның төбесіне шығып алып. Егер оған қоймасаң, екіленіп келеді қос білегін түріп алып. Айтақын екеуіңді баспен қадап жатпаңдар бір бұрышта ыңыранып. Шалына екінші рет жоламастай арқаңнан 6 таспа тіліп алып. Мамалатып кетпесін мамам сенің, шашың мен магнитіңді жұлып алып ай. Әкеңді магнитім әкелді деп дұрыс қой сөйлегенің етпей күнә. Негіз ол саған емес маған келген, жүрген соң баласы үшін көп қайғыра. Шынымен сенің күшің тартып келсе көре сала жабысып кетпейді ма? Мына залда отырып қалып қоймай тым құрса қасыңызға өтпейді ма? Сарыарқаға әкелген магнитің сахнаға тартуға жетпейді ма? Қалжыңдар кезде бұл бала ағаларынан үлгі алса, тып-тыныш отқан әкесін сахнаға шығар деп қояды алыстан ғашық қылғанша. Осындай кезде шіркін ай сөз түсінетін ұл болса, Жетісу жақтан желпініп келгендігі де жетпей ме, демалып енді нұрланса. Жанкүйер болып тек маған келді ғой менің әкем деп намыстанады бұл болса. Барсың ба залда Айтаға, Айнұрмен ойың бір болса, бір тұрып қойшы орныңнан маған келгенің шын болса. Көрдің бе әні әкеңнің бар ойы кімде екені? Махаббат жасқа қарай ма, Айнұрды көріп ұмытты үйдегі жарын некелі. Сен абайлап отыр сенденді, ақылың ауып кетеді. Көп тие берме ашуға, саған да сөзім өтеді. Тұрғызбақ түгіл билетіп қоюға шамам жетеді. Оу, Айтақын тез тұрды ғой бұл тұрғанда. Көнбеуші ед анау мынау сылқымдарға. Айнұр сенің сиқырың жаман екен. Қалай түсіріп алғансың ырқын қолға. Алыстан әкемізді басқаратын магнит емес қолыңда пультің бар ма? Әкетай түсінбеді ау балаң сені, тимейді ау бұл тұрғанның саған себі. Отырғызып тұрғызып бұл Айнұрдың басынып алғанын ай жаман сені. Отырғызып тұрғызған ештеңе емес, еңбектетіп жүрмесін мамам сені ай.